Assalamualaikum Теплостар компаниясының оқырмандары, қалайсыздар? Біз үнемі Эковата ППУ материалдары отқа төзімді самозатухающий деп айтамыз. Енді бүгін бізде эксперимент айдары осы Эковата ППУ және пенобетон D200 маркаларын отқа жандырып эксперимент жасайтын боламыз. Бізде ең бірінші бұл жерде Эковата влажный клеевой методтағы түрі және де ППУ пенополиуретан екі компонентті неміс технологиясымен жасалған, және де бізде пенобетон D200 маркасы. Енді қазір бұл материалдарға эксперимент жасайтын боламыз. Бізге эксперимент шарамызды жасау үшін бізге қауіпсіздік шараларын қолдану керек. Ол үшін біз алдымен очкиді тағып аламыз, кейіннен бізге от қажет. Енді қазірше өшіре тұрайық. Бізде Эковата ППУ пенобетон материал. Ең әуелі пенобетон материалынан бастаймыз. Мына қазір отымызды жағып көрейік. Бұл жерде ешқандай да жану тұрғысынан ешқандай да бір әрекет болып жатқан жоқ. Себебі бұның құрамында цемент, пена, бұл ешқандай да жанбайды деген сөз. Келесі бізде пенополиуретан екі компонентті неміс технологиясымен жасалған. Енді бұл материалды жағып көретін болсақ, осындай реакция болады. Бірақ та көріп тұрғандарыңыздай самозатухающий, яғни жанбайды. Мына көрсете қояйық. Тағы да бір рет. Ешқандай да жанып өртеніп кеп жатқан несі жоқ. Осылай жанғаннан кейін өзі самозатухающий болады. Келесі бізде Эковата влажный клеевой методтағы материал. Бұл материалдың құрамы макулатура және де бурная кислота болады. Енді бұл материалды жандырып көрсетейік. Отты қаттырақ қойайық. Мінекей достар, бұл Эковата материалында жану кезінде өзіндік самозатухающий материал болғандықтан бұл ешқандай да ары қарай жанып өртеніп кетпейді. Енді бізде бұл жерде екінші материалымыз бар. Бұл сапасыз дұрыс технологиямен жасалмаған Эковата десек те болады. Енді ақыры Эковата материалын жандырып көрсеткеннен кейін бұл материалды да сіздерге жандырып көрсетуді ұйғардық. Бұл материал мінекей достар, сапасыз Эковата осылайынан жанады. Яғни кәдімгідей от өшпей осылайынан жанып тұра береді. Енді достар, біздің эксперимент айдарымыз тәмам. Датауы жанып кетті ғой, өшіріктің болмайды оны. Достар, енді біздің эксперимент айдарымыз тәмам. Біз өзіміздің материалда айтқан сөзімізді дәлелдеп бердік деп ойлаймыз. Енді бұл жүргізілген блог сіздерге ұнаған болса, төменге лайк басып, комментарий жазып, достарыңызға жіберуді ұмытпаңыздар. Келесі жолы қандай эксперимент жасағаныңызды көргілеріңіз келсе, оны төменде комментарий бөліміне жаза кетіңіздер. Аман, сау, саламатта болыңыздар.